16 жасқа дейінгі көрермендерге ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Мұсылман күнтізбесінде қасиетті ережептен кейін келетін берекелі ай Шағбан айы. Пайғамбарымыз оған Алланың игілігімен сәлемі болсын. Шағбанда басқа айларға қарағанда ерекше бағалаған. Себебі бұл айда адамның жыл бойы істеген амалдары Алла Тағаланың құзырына ұсынылатындығы хадис мәтіндерінде айтылған. Шағбан айы жалпы жақсылықтың бастауы деген мағынаны білдіреді. Хамари айы 8-ші айлардан болып саналады. Яғни осы Режеп айының аяқталып, Рамазан айының келе жатқандығын бір сүйіншілеп, хабарлап тұратын бұл Шағбан айы болып саналады. Сол үшін бұл Шағбан айында біз Рамазанға дайындықты осы күннен бастап кетуіміз керек. Енді ең бірінші осы Шағбан айында келетін болсақ, Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям өмірінен көбі амалдардың бірі дейді, ол ораза ұстау. Айша анамыздан, радиаллаху анхамыздан жететін хадистер көп, солардың бірі осы Шағбан айында ең көп ораза ұстаған екен пайғамбарымыз. Және кейде бұл айдан басқа кезде одан көп ораза ұстамағандығы жайында да риуаят етеді. Сол үшін біз осы нәпіл оразаларды көбейтіп, мүмкіндігінше пайғамбардың сүннет болған дүйсенбіде, бейсенбі күндерінде ұстасақ абзал болып табылады. Құлшылықтарды көбейту. Өзге айларда жасай алмай жүрген құлшылықтарымызды Шағбан айынан күшейте бастаймыз. Бір отырғанда көп аят оқып тастауға болады. Немесе бұрын соңды беріп көрмеген мөлшерде садақа берсек те болады. Мұның бәрі бізге алдағы Рамазан айында үлкен-үлкен құлшылықтарды орындауымызға септігін тигізеді. Сондай дайындықпен бару керек Рамазан айына. Мына Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям хадис шәріптенде кім Алла үшін бір күн ораза ұстайтын болса, Алланың разылығы үшін шынайылықпен бір күн ораза ұстайтын болса, ол кісі 70 жылға тозақ отынан алыстайды деп айтқан. Енді кім сол ұстаған Алла үшін ұстаған оразасында сол мүмкіндікті ала алады. Яғни дайындықпен барған кісі. Оған әзір болған кісі, оған лайықты болған кісі ғана. Сондықтан да міне біздерде Рамазан айында өзіміздің соншалықты шөлдеп ашығып ұстаған Рамазан айындағы оразаның сауабынан айырылып қалатын себептердің бірі ол көп сөз. Мысалы, ойын күлкіге беріліп кету, көп ұйықтау, көп демалу, бос уақытты босқа өткізу. Мына телефонмен, басқа да нәрселермен уақытты көп өткізіп жібереміз. Осы Шағбан айында ораза ұстап соған Рамазан айына деген бір әзірлік ай Шағбан айы. Құранға көбірек мән беру. Құраннан жатқа айтатын аяттарымызды тағы бір қайталап шыққанымыз жөн. Сондай-ақ, Шағбан айында тағы да бір-екі сүре қосалсақ, ол да жақсы. Рамазанда тарауихты үйде оқи қалсақ, Фатихаға қосып, айтатын сүрелеріміздің көп болғаны құба-құп. Әр күнгі намазда әр түрлі сүре оқудың иман ахуалымызға оң ықпалы бар. Ислам дінімізде үш ай бар. Режеп айы, Шағбан айы, Рамазан айы деп атамыз. Соның мына Шағбан айы, әрине бұл ай пайғамбарымызға салауат айту айы, және Алла Тағаланың адамдарға деген мейірімді айы. Жағағы осы Шағбан айында шамамыз келгенше күнімізді құлшылықпен, түнімізді намазбен және күндіз жағағы оразада өткізсек, жағағы Алланың біз мейіріміне, Алладан жағағы кешіріміне ие болады екенбіз. Ал енді жағағы Асқаф сүресінде 56-шы аятта айтады, Алла Тағала мен періштелер пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллямға салауат айтады дейді. Ей иман келтіргендер, сендер де салауат айтыңдар дейді бізге. Өйткені не дейді? Салауаттарың жағағы пайғамбарымыз жағағы сәлемін қабыл алса дейді, сендер сәтсіздікке ешқашан ұшырамайсыңдар дейді. Тек жақсылық атаулардан нәсіпті боласыңдар дейді. Сол үшін Шағбан айында және Айша анамыздан келген хадисте пайғамбарымыз дейді, көп құлшылығын,
көп жаңа оразасын Шағбан айында ұстаған екен. Садақа мен сауап жинауға дағдылану. Шағбан айында күн сайын садақа бере бастаймыз. Қалтаға қолымызды салуға мәжбүрлейік. Бұлай ету әрине нәпсіге ауыр тиет. Бірақ алдағы Рамазан айында көп садақа беретін мұсылмандардың қатарына қосылу үшін осы бастан қолымызды ашық ұстауға үйрете бастаймыз. Көбі бұл Шағбан айына мән бермей қалады дейді. Пайғамбарымыз өзі айтқан. Режеп айында кіргенде дайындалады, ал Шағбан айы осы Рамазанның ортасында тұрған бір ай, көбі қапылдықта қалып кетеді дейді. Яғни мән бермей қалады. Сол үшін көбірек ораза ұстауымыз керек. Екінші тағы бір қасиеттердің бірі нәпіл намаздарды, құлшылықтарды көбейтуіміз керек. Енді осы оразаның ішінде Анас радиаллаху анхудан жететін бір хадис, Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям сұраған кезде осы оразаның ішіндегі ең маңыздысы Рамазаннан кейін қайсы деген кезде осы Шағбан айының оразасы деген екен. Және тағы да бір сахабадан сұраған, сен осы Шағбан айында бір ораза ұстадың ба деп, жоқ, өткізіп алдым деген екен сол уақытта. Сонда Пайғамбарымыз айтқан екен, осы Шағбан айына деп бір екі күн болса да ұста деп ескерткен. Демек осы сөздің түйінді оразаға келетін болсақ, көбірек ораза ұстау арқылы біз Аллаға жақын боламыз, ғибадатымызды арттырамыз, тақуалымызды арттырады екенбіз. Ерте жатуға дағдылану. Түнгі ұйқысыздыққа жол беруге болмайды. Шағбан айында өзімізді қаталда ұстауымыз керек. Қазірден бастап, құптаннан соң ерте ұйықтап, таң намазынан бұрын оянуға дағдылана бастау маңызды. Сонда Рамазанда сәресі уақытында ұйықтап қалмайтын боламыз. Әрі түнгі құлшылықтарға сергек оянамыз. Ал Шағбанда босаңси бастасақ, Рамазанда опық жейтініміз анық. Рамазан айының алдындағы осы дайындықтардың ең үлкені, мысалы Рамазан айы деген осындай бір ұлы ай, Алла тағала мәртебелеп қойған Рамазан деп соған бір Алла тағала мәртебелеп қойған осы бір құлшылық айы деген нәрсенің келе жатқан сезіну адам. Соны күту деген нәрсені адам әуелі сезіну керек. Бұл нәрсе біздің ниетімізбен болады әуелі. Одан кейін біздің ісімізбен, сөзімізбен, амалдарымызбен тікелей соған бейнелеп тұрады, соның барлығын сол істеріміз бейнелеп тұрады. Рамазан айында Алла тағаланың өзі айтады екен. Мысалы біреудің аш жүруіне, болмаса шөлдеп жүруіне мен мұқтаж емеспін. Яғни пенде өзі соған, сол пенде соның сауабы пенденің өзіне қажет. Сондықтан Рамазан айына деген дайындықтың әуелі сезіну керек адам Рамазан айын келе жатқан деп ойлаймын. Ораза тұтуға дағдылану. Шағбан айының көп бөлігін оразамен өткізудің де сауабы мол. Усама ибн Зайд есімді сахаба Пайғамбарымыздың оған Алланың игілігімен сәлемі болсын. Шағбан айында неліктен көп ораза ұстайтынын сұрағанда ол кісі: Шағбан ережеп пен Рамазан айларының арасында адамдардың мән бере бермейтін айы. Бұл айда амалдар Раббымызға жеткізіледі. Мен де амалымның ораза ұстаған сәтімде жеткізілуін қалаймын деп жауап бергені белгілі. Садақаны қай айда берген абзалдырақ және дәрежесі қаншалық деп сұраған екен. Сол кезде не деді Пайғамбарымыз? Рамазан айында садақаның жақсы сауабы абзалырақ, жоғарырақ деді. Ал енді Шағбан айы Рамазан айының құрметіне деді. Өйткені міне Рамазан айының құрметіне деген соң Рамазан айының өзі құрметпен Шағбан айына қарап тұр. Сол үшін жағағы әрбір ауызашарда Алла тағала не дейді пенделеріне? Кешке таман күн батқан баратқан кезде, аузын ашып отқан кезде осы Шағбан айын ораза ұстап, кімде кім менен кешірім сұрап отыр екен, соның кешірімін кешірейін дейді күнәларын. Кімде кім менен ырзық несібе сұрап отыр, соның ырзық несібесін берейін дейді. Ал кімде кім менен ауруына шипа сұрап отыр дейді, соның шипасын берейін дейді. Міне Шағбан айы баршамызға Алла тағала құлшылығымызды, оразамызды қабыл етсін,
Шағбан айында жасаған құлшылық ниеттеріңіз, жасаған амалдарыңыз Алла Тағаланың алдында үлкен дәрежеден жазылсын деп. Нәпіл намаздарды көбейту. Шағбан айынан бастап, таң намазынан кейін күн шыққанша мешітте отырып, Алла Тағаланы зікір ете бастаймыз. Және екі рәкағат нәпіл намазын оқуды дағдыға айналдырамыз. Мұндай құлшылықты қазірден, яғни Шағбан айынан бастап кеткен жөн. Енді екінші нәпіл құлшылықтар дедік, бұл енді намаз оқу. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям, намаз менің қуанышым, көзімнің қарашығым деген. Демек, біз намазды көбейту арқылы тақуалықты арттырамыз. Енді бір намазданның тірегі деген қасан дәрежесінде хадистер келеді. Осы сол үшін біз намазға келгенде үйден адымдап шыққанымыз сауап, және дәрет алғанымыз сауап, мешітте Құран оқылса тыңдаса ол сауап, және жаңағы жамаатпен бірге оқсақ 27 есе сауап. Демек, бір намаз үшін, бір құлшылық үшін барған кездегі әр іс осы сауап амалдардан болады екен. Иншалла нәпіл құлшылықтарды, тәһаджуд намазын жаңағы біз мұсылманшылықты жаңағы дайындалып бір әдетке айландыруымыз керек. Және соның бірі хадистерде келтіргендей жалпы алған кезде кедей кепшік, жоқ жетім осыларға қарайласуымыз керек Шағбан айында. Өйткені осы уақытта жаңа амалдар көтеріледі деді. Демек, біз қолымыздан келгенше жоқ жетімге, жаңағы кедей кепшіктерге азық түлікпен болсын, қаражатпен болсын көмектесек, сауапты амалдардың бірі болып табылады. Сонымен бірге Рамазан айында да емес, басқа кездерде де адамның бойындағы міндеттерінің бірі ғой, адамдық қасиетінің бұның кейін мұсылмандық ақыларының бірі адамды көп өсектен, ғайбаттан өзін ұстау керек. Бірақ Рамазан айында одан өзін аулақ ұстауға тіптен тырысу керек. Тіпті сол өсек, ғайбат деген нәрсені бүкілдей өзінің бойынан алып тастау керек Рамазан айында. Ол қалай қол жеткізуге болады? Оның алдын ала дайындықпен, нәпсі тәрбиесімен жетуге болады. Көбірек тәубе жасау. Шағбанның артынша Рамазан айының қалай кіріп келгенін байқамай қаламыз. Алтын уақытымызды ұрлап жүрген теледидар, компьютер және өзгеде құмарлықтарымызды азайта бастаймыз. Ал егер харам істермен айналысып жүрген болсақ, олардан дәл осы Шағбан айында толығымен арылу керек. Рамазанға пәк күйде кірсек қана құлшылығымыз қабыл болады. Одан кейін мына Рамазан айындағы дайындықтардың бірі, мысалы, Рамазан айы Құран айы. Мына екі дүниенің сырын ашып беретін Аллах Тағаланың кітабы, осы қасиетті кітап Құранды түсірген ай осы Рамазан айы. Бұл Рамазан айы Құран айы деп айтсақ та болады. Сол Құранды көбірек оқу Рамазан айына деген дайындықтарымыздың бірі. Одан кейін Рамазан айының алдындағы дайындықтарымыздың бірі оразамен кіру, алдын ала дайындықпен. Рамазан айына кіре салған кезде бұрын ораза ұстамаған, нәфіл оразамыз жоқ, бойымыздағы тазалығымыз жоқ, дайындығымыз жоқ болғандықтан Рамазан айының әуел басында кіре салған кезде біз кішкене шаршау, болмаса кішкене болса да бір соның ауырлығын сезініп, енді ауырлығын сезінбеу деген мүмкін емес, бірақ соның өзінде де бір шектен шығып, бір жалқауланып, бойкүйездікке салынып, сол өзін өзі жанының күйттейтін жағдайға түсіп қалып жатады да кей кездерде. Негізі Рамазан айында ол демалатын ай емес, сауаптың ол шашылатын ай. Сен сауапты сол кезде алып қалуға тырысу керек. Сондықтан Рамазан айына сол үлкен оразамен, дайындықпен бару керек. Сондай-ақ, қазірден оразада орындайтын құлшылықтарымызды сараптап, кесте етіп түзіп алу да маңызды. Шағбан айынан бастап құлшылықтарымызды көзіміздің қарашығындай сақтауымыз керек. Оразадағы тыныс тіршілігімізді жүйелеп алу үшін Шағбан айы таптырмайтын мүмкіндік.